енді көрші елдегі ахуалды баяндайық ресейдің мәскеу облысының халқы қақаған аязда жылусыз қалды апат салдарынан бірнеше қала жылудан ажырап жүз елу тұрғын суық үйлерде тұруға мәжбүр мәселенің мән жайын меншікті тілшіміз дана нұржан тарқатады жылу тораптарында апат төртінші қантарда болды сол күні қатты аяз тұрып сынап бағанасы минус отыз градусқа дейін төмендеген салдарынан подольск қаласының климовск шағын ауданындағы жүз көп қабатты үй жылу мен жарықсыз қалды олардың арасында мектептер мен ауруханалар да бар жалпы бұл жағдайдан жүз елу мың тұрғын зардап шекті міне қараңыздар аяздан жылу батареясы жарылып ішінде мұз қатып қалған ауыстыру керек үйге жылу қашан берілетіні де белгісіз апатқа қарамастан подольскіде төтінші жағдай екі күннен кейін ғана жарияланды құзырлы органдар қазандық иесі болған оқиғаны бір тәулік бойы жасырғанын айтады Мәске маңындағы бірнеше мекенде жылусыз отыр жергілікті билік мұндағы желілердің түгелдей дерлік тозып кеткенін мойындады доходы для этой котельной там невозможно же людям такую цену бұл қазандық көп жылдар бойы жергілікті бюджеттен қаржыландырылып келген өйткені оны тұрғындардың төлемі есебінен ұстап тұру мүмкін емес ал мемлекет бөлген қаражат қазандықты жаңартуға емес көбіне ескірген инфрақұрылымды жөндеп сақтап тұруға жұмсалған соңы міне осындай жағдай қалып келді негізі бізде жылу нысандары желілерінің қырық пайызын дереу ауыстыру қажет апаттан кейін алты күн өтсе де климовскіде қырық үйдің тұрғындары әлі де жылусыз отыр бұл жағдай бойынша қылмыстық іс қозғалып жергілікті қалалық әкімшілік өкілдері мен қазандықтың басшысы қамауға алынды жекенің меншігінде болған қазандықты енді мемлекет меншігіне қайтару туралы шешім қабылданды дана нұржан шахзот гамиров ресейден 24 кезіт.